ақтөбе атырау тас жолында жол көлік апаты болып екі адам көз жұмды облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша лада ларгус автокөлігінің 29 жастағы жүргізушісі ақтөбе қаласынан бестамақ ауылына қарай жүріп жолдың қарсы бағытына шығып кеткен жүк көлігімен соқтығысып салдарынан екі жолаушы оқиға орнында көз жұмды қалған 6 адам жедел жәрдем ауруханасына жатқызылды жеңіл көлік ақтөбе мен қандыағаш қаласының арасына қатынайтын такси қызметі болған